Көктем мен жаңару мерекесі наурызымызға да жеттік. Дастархан дайын. О, күшті. Өздеріңіз тойға қатыссаңыз да, ұйымдастырған қалай екен? Бұл кісінің той бойы көңілі босап, yeah. жүрегі ел жүреп, ой бай, мен күткен жоқ мысын? Бізде роботтар жыламайды деп ойлаған бізді. Yeah. Жүрек пайда болды. Қартайдың. Yeah. Атырауда бізде наурыз 22-ші наурыз емес, 14-ші наурыздан басталып кетеді. Mm. Көрсу, мейрамы, ол кезде ұялы телефон жоқ. Біз тірлей ғана көрсетін біз адамдармен еді. Жас кетті ғой еріксіз. Шынымен иә, көшеде музыка ойнап, балалар жүгіріп, балалардың күлкісі ойнаса, мен әрдайым айтам, ана жерде наурыз болып жатырған сияқты. Көбінесе енді мен жүргізуші болатын едім, мектепте де, колледжде де, сонымен наурызда. Білмеймін, бізде сондай қалыптасып қалған бір қара торы ұл баланы, ақшыл келген қыз баланы қосады. Солай қосылдық қой негізі, наутура. Армысыздар, құрметті көрермен, мен Тимур Балымбетов, YouTube арнама қош келдіңіздер. Енді өздеріңіздер сырт келбетінен түсініп тұрған шығарсыз. Бұл ерекше шығарылым. Көктем мен жаңару мерекесі наурызымызға да жеттік, сондықтан наурыз құтты болсын, құрметті көрермен. Наурыз ай бойы мен сіздермен бірге өзіңіз сүйіп тыңдайтын, оқып жүрген танымал әншілер, блогерлердің үйіне барып, наурыз мерекесін тойлайтын боламын. Міне бүгінде осындай өнерлі отбасылардың бірінің үйіне келіп тұрмыз. Бірге барып, есіктерін қағайық. Сәлем! Қалайсыз, қош келдіңіз. Жақсы, рахмет, рахмет, жүріңіздер. Наурыз құтты болсын. Бірге болсын. Рахмет, рахмет, ұл соң болсын. Енді өзіңде білесің, біз ешқашан, қазақ ешқашан құр қол келмеген, әсіресе дастархан басына, сондықтан бізден осындай сыйлық. Рахмет, үлкен, үлкен рахмет. Қош келдіңіздер, түрлетіңіздер. Рахмет. Дастархан дайын. О, күшті. Ал қымбатты достар, ұлыстың ұлы күні әз наурыз құтты болсын, ақмол болсын, это он передал. О, болсын, рахмет. Он сказал, скажи слово, слово, я передаю все. Ах, иснай. Қош келдіңіздер. Не деген, күшті, рахмет. Иә, достар, көп рахмет, отағасы, Ерке. Қош келдіңіз. Иә, көп рахмет, әсіресе не деген керемет сылтау кездесуімізге, тағы да кездесуімізге келіп тұрсақ та бұл үйге жиі-жиі наурыз құтты болсын. Бірге болсын. Бірге болсын. Көрерменіңізге де наурыз құтты болсын. Өздеріңіз жақын арада ғана Зейіннің бір жасқа толған атап шықтыңыздар. Иә. Yeah. Керемет, сондай дүркіретіп өткіздіңіздер тойларыңызды. Иә. Yeah. Өздеріңіз тойға қатыссаңыз да, негізі сіздерді көбінесе әртіс ретінде шақырады, өнер көрсетіп қайтасыздар. Ұйымдастырған қалай екен? Қызық екен, басқаша ма екен? Ұйымдастырған әрине мүлдем басқаша, көп нәрселерді елей бермейміз. Енді өнер көрсетесің, қайтасың өзіңіз айтқандай. Ал былайша айтқанда, сахнаның артында болып, барлығын дайындау, ұйымдастыру, қобалжу, прям той біткен кезден аяқталған жоқ, бірақ мен ойымша әдемі өткен сияқты барлығы. Өте керемет болды. Біз енді өзіміз барып көргесін айтып тұрмын. Зейіннің арманы ешқашан аяқталмасын, арманы орындалған, әлемдегі ең бақытты жандардың бірі болсын, қадамы құт болсын, әрбір басқан қадамы қайырлы болсын, және де ел сүйетін, ел сағынатын, ел іздейтін бір ғана әулеттің, бір ғана отбасының емес, бүкіл елдің азаматы болуын Алла нәсіп етсін. Мен де байқадым, әрбір жүгіріп, мына кісі әсіресе, yeah. анан да бақылайды, нан да бақылайды, қобалжып жүр кәдімгідей, өзің де көрдім. Бұл кісінің той бойы көңілі босап, yeah. жүрегі ел жүреп, ой бай, мен күткен жоқ мысын? Бізде роботтар жыламайды деп ойлаған бізді, yeah. сүйтсек, мына. Мұз да ерейді. Неге олай болды? Баласына тұсауын кескенде де көңілі босады, yeah. көтеріп билесе де көңілі босады. Білмеймін неге болған, негізінде мың рет елестетесің ғой, қалай болатын, жоспарлаған кезде, бүйтет, сүйтет деп. Баланың алғашқы қадамы деп. Сол, иә, кездің өзі болғанда бір ой келді. Мима, бұл сәт қайталанбайды деген. Mm-hmm. Яғни бұл сәт ешқашан қайталанбайды. Оның алғашқы қадамдары қазіргі кезде қайталанбайды екені және де сол қимастық пайда болды.
Туф, мынау сәтті өтіп кетті. Yeah. Келесісі не болады? Ол да тез өтеді ғой деп. Yeah. Yeah. Сол кішкенде философиялық тұрғыда өз-өзінде сондай күйге ұшыратып. Пах шіркін. Сәл-сәл, иә, адам болдық. Жүрек пайда болды. Қартайдың. Иә, әке болғасын, шынымен де досымыз өзгерді. Сентименталды тұрғыда, иә, шынымен де басқа деңгей болды. Енді кішкентай балаң ғой, сен балапаның осындай сенсіз алғашқы рет бір-екі қадам жасағанда, бір үлкен өмірге қадам жасағандай, сондай бір сен оны кішкене жібергендей болып қалдың. Сондай бір енді, иә, ойлар. Тамаша. Шүкір, бірақ айтыр, қуаныш қой, қуанышты жағдайлар көп болсын. Иә, yeah, бастысы. Иә, yeah, әжелері деген қалай қуанды. Иә. Ой, екі әжесі, ойбай. Әли айтады ғой, біз ата-анасы енді жүрегіміз елжіреп жатыр, әжелерінің ол кездегі сәттегі махаббатын, ойын енді айтып жеткізу мүмкін емес, себебі алдында бір айтқаны бар, сен балаңа деген махаббатың бір бөлек, ал балаңның баласына деген махаббат ол қандай болады, біз де елестете алмаймыз. Сіздердің бастарыңыз көбейе берсін, үйге сәби толай берсін. Ұядан нені көрсіз, ұшқанда соны ілет дейді ғой. Біз ұяда енді осы кішкентайға ең жақсы тәрбиені беріп, білім беріп, осы баланы өсіруге міндеттіміз. Екі әжесі, екеуміз енді осы баланың осында үйлену тойына жетейік. Жаңа той деп кеттік, қонақ деп кеттік. Негізі сіздердің үйлеріңізге жиі жиналды ма достарыңыз? Қонақтар жиі рахметерге шақырасыздар ма? Әлде керісінше үйлеріңіз сіз үшін тығылып, демалып, өздеріңізше болатын отбасыңызбен өткізетіндер ма? Жоқ, негізі біз қонақтар жақсы көреміз. Әрдайымда мен де айтып отырам, Алиге көптен жиналмай кеттік, жиналып тұрайық, шақырайық деген сияқты. Әр кез әрине бір қатты бір дайындалып, тамақ пісіріп шақыруға мүмкіндік бола бермейді енді, бірақ... Иә, бізде мынау ең қарапайым дастархан. Бірақ дос... Таңғы ас ішетін осындай бізде. Кешеден қалған тамақ қой. Иә, сол ғой. Бірақ достарымызды... Бұнда дайындалған жоқпыз. Кей кезде болады, достарымызды жинап, тапсырыс бере салып, бірге кино көріп деген сияқты, сондай кездер жиі-жиі болып тұрады әрине. Қонақ күткен жақсы көреміз. Жиналып, әңгімелесіп, жаңалықтармен бөлісіп, кішкене бір кейбір кезде болады ғой, жаңа бір жағдайлар болып жатырған кезде бөліскін келіп кетеді, yeah, деген сияқты, yeah, жақсы көреміз негізі шақырып тұрғанда. Тамаша. Енді біздің көрермендеріміз, сіздердің оқырмандарыңыз көптен бері енді қазір білет, сіз кәдімгідей ағынан жарылып бізге барлығын көрсететін болдыңыздар осыдан қашан? Бір жыл бұрын. Оғанда зейін болмаса ол да болмайтын еді. Мүмкін. Зекеге рахмет. 40-нан шығарғанда, қателеспесем, алғашқы тойын өткізгенде сол кезде бірге шығып көрсетіп барлығын шығарып. Бізде бәрі жақсы, бәрі күшті деп, содан бері енді барлығын көрсетесіздер, yeah, біз көреміз. Қазір өздеріңіз үйреніп кеттіңіздер ма? Әлде алдағы сол шамалы инкогнито болып жүрген кездерді сағынасыздар ма? Әлде қазір мына жеңіл, жайлы осылай жүріп сала берген ұнайды ма? Әзірше өзімізде түсінген жоқпыз, қалай жақсы болған екенін. Өйткені екі тәсілдің де өз жақсы жақтары болған. Бір жағынан артық сөз, артық көз дегенде сондай болмағаны да жақсы. Өйткені тіп тыныш, ешкім сенің бір соңғы бір қадамдарыңды талқылап, бейтаныс адамдар соңына әңгіме қылып сөйтпейді. Бірақ екінші жағынан жария еткеннен кейін бір еркіндік те пайда болады. Сен кез келген жерде уайымдамай, мынаны салуға бола ма, болмай ма, рұқсат сұрамай сөйтіп жүре береді екенсің. Екі жақтың да жақсы жерлері бар. Әзірше осы жария еткеннен шынымен де бір кемшілікті немесе бір зиянын біз Құдайға шүкір көрген жоқпыз. Бәрі ойдағыдай, шынымен де көрерменге де қызық. Қаншалықты бір жақсы-жақсы лебіздерді, тілектерді естудеміз. Бейтаныс адамдар басқа қаланың өзінде, ай, той құтты болсын, зейін хабардар бәрінен. Барлығы бәрін біледі, және де өз жылы сезімдерін жеткізеді. Ол жағынан енді әрине қуаныш жағдай болып қалады. Енді айтып жатады ғой, қайғыны бөліссең азаяды дейді, қуанышты бөліссең көбейеді дейді. Сол сияқты менің ойымша бөліскеннен кейінде көп адамдардың жаңағыдай жақсы тілектері, бата, енді өздерімізде батамен өскен адамдарымыз ғой, жақсы тілек, жақсы ой көп болып жатыр адамдардан, сондықтан да оның жаман жағы көрген жоқпыз әлі, шүкір. Еркіндік ең бастысын. Енді уақыт көрсетер деп ойлаймын. Егер бірдеңе болып қалса, біздің жалпы эмоционалдық тұрғыдағы бір атмосферамызға бір
кері әсерін тигізсе, немесе басқа бір кемшіліктер пайда болса, онда... Шегертеміз дейсің ғой. Иә, ол өмірімізге ораламыз. Омыздан келеді. Сенем, әптен сенем, иә. Рас. Енді бүгін жиналып отырған себебіміздің бірі де әзмирамыз біздің Наурыз. Сіздер үшін Наурыз мерекесі несімен ерекшеленеді? Және де отбасыңызда сіздер қалай тойлайсыздар? Осы туралы айта кетсеңіздер. Әли, сіздер үшін, енді сенің отбасың үшін анаңның әнімен басталатын шығар. Барлығымыз білетін Наурыз Думан әні, нағыз мейрамның саундтрегі. Әнұраны, иә. Әнұраны, бізде екі ағаң ғой, иә. Үркер. Үркер, және Роза Қуанышқызы. Иә, енді оның шығу тарихы да қызық екен. Негізінде Наурызды біз ондай қатты көп тойлап жүрген жоқ екенбіз. 88 жылға дейін болмаған. Негізі болған кезінде. Болған, бірақ содан кейін тыйым салынған 88-ге. Тыйым салынған. Ал 88-де қайта оралған мереке екен. Оны мен шыны керек жақында ғана білдім. Өйткені меніңше Наурыз өмір бойы болған сияқты да. Қайта оралуым мен қадірлі Наурыз. Бір 1926 жылы Наурызға дайындалып атқан уақытта тыйым салынып қалды. 26 жылы. Қызылордадан оқазане болды. Наурыз тойдан басты. Не себепкен? Ол кәдімгі Қазақстандағы басқарушылардың Голощёков басқарған қата істерінен не керегі бар мұның деп. Наурыз мейрамы бүгінгі өтіп отырған. Біз Наурыз мейрамын бала кезімізді білмейтінбіз. Наурыз тек Наурыз көжесін ішіп кішкентай күнімізде сонда ғана білетінбіз. Ал қазіргі Наурыз мейрамы бүгінгі өтіп отырған бұл жалпы халықтық, достық, еңбек мейрамын айналып отыр. Келесі кездескенше Наурыз, қадамың құтты болғай, еңбек пен достық мейрамы. Бірақ 88 жылы болғаннан кейін менің ойымша арнай тапсырыс берілген сияқты Талғат Сарыбаев ағамызға. Яғни үлкен шара болады, үлкен мереке, алаңға шығамыз, билейміз, тойлаймыз, ән айтамыз. Наурызға жаңа заманауи, бірақ қазақи нақышта екеуін біріктіре білетін сондай бір туынды керек деп тапсырыс келді. Және де сол Талғат ағамыз, менің әкем, менің анам барлығы бірігіп ортасынан Шернияз күйін қосып, яғни Айгүл Үлкенбаева апайымыз ойнаған, барлығы білет, сол Наурыздың ортасында деген. Сол Шернияз күйін қосуға идеяны қосқан менің әкем, яғни қазақи нақышта көбірек болсын деп. Өйткені Талғат ағамыздың әндері ол шынымен де былай сөзін алып тастасақ, нағыз американың әндері ғой. Гармониялары, мелодиялары. Сол қазақ қиыландыру үшін күйді қосып, шынмен де, Шернияз күйіде тағы да бір мәрте есіне салдырып, есіне халықтың дегенде сөйтіп, шыққан ән, шынмен де ол бірақ рет емес, қаншама жыл болды. 30 жылдан астам. 30 жылдан астам. Ең негізгі ән. Енді әрине біз үшін ең маңызды мерекелердің бірі. Өйткені мен жалпы ойымша мерекелер екіге бөлінеді. Барлығына ортақ, және де көп енді ресми тұрғыға жақындау. Яғни олар барлығы жанұямен, өздерімен өзі тойлай бермейтін мерекелер де бар бізде. Бірақ Наурыз ол барлығымыз үшін шынымен үлкен-үлкен көптен күткен күн, ұлыстың ұлы күні. Жыл басы. Күн мен түн теңеген күн. Және де оны бірақ күн емес, бір ай бойы тойлай аламыз. Қыс бітеді. Яғни Наурызда шынымен де нағыз жылу келетін кез ғой. Енді қазір мысалға ресми тұрғыда көктем басталып кетті, бірақ Наурызда біз енді сезетін сияқтымыз. Күн шуағының жылуы, гүлдер шыққандай сондай. Менде Наурыз дегенде бала кезімнен мына орталық Қызылордадамыз ғой, ол кезде орталық алаңға жиналып, ана орталық алаңдағы киіз үйлер, алты бақандар, сосын ана кәуаптың иісін айтсайшы. Ешқашан ұмытылмайтын. Аңқып тұрады. Ерке, өзің үшін не елестейді Наурыз дегенде? Наурыз енді жаңағы айтып отырсыздар ғой, бүкіл түркі еліне ортақ мейрам ғой. Бір жерде Наурыз дейді, бір жерде Наурыз дейді, әртүрлі
тілде, әр ұлт өзіне сай тойлайды деген сияқты. Ал енді мен батыс өңірінің қызы болғаннан кейін, Атырауда бізде Наурыз 22-ші Наурыз емес, 14-ші Наурыздан басталып кетеді. Кішкентай кезімізден сол көрісу мейрамы, көрісуді біз өте қатты күтеміз жыл сайын, себебі жаңағыдай кішілер үлкендердің үйіне барып, амандасып, қыстан аман шықтық, кездесейік. Ол кезде енді мен балалық шағымнан есімде қалып қойған нәрсе, ол кезде ұялы телефон жоқ. Ол кезде тек біз тірлей ғана көрсетін біз адамдармен, тірі эмоциялар көбірек болды деген сияқты. Жас кетті ғой, еріксіз. Шынымен, жаңа Али айтып отырғанда менің бір кәдімгідей бітіп флешбэк кішкентай кездерім кетіп жатыр. Қазір енді Наурызда біз әрдайым жұмыстамыз, алаңға шығып күйзейді аралап жүре алмаймыз ғой енді көп жерде. WhatsApp-тан сурет жібере саламыз, ана гүлдерді сол. Әрі кетсе бір жаңағыдай жақын адамдармен былай кездескеніміз болмаса, алаңды аралап Наурыз көжеден дәм татып, ана жерде плов, ана жерде нан мен май, ана жерде бауырсақ, ондай жоқ қой. Жаңа Али айтып отырғанда маған кәдімгідей бір жылы кадрлар есіме түсіп отыр. Менің ойымша ол да бір ерекше бір салт дәстүр, бір дәстүр болып қалған нәрсе менің ойымша. Алаңға барып, кішкентай кезімде менің әкем өнер адамы. Өзінің студенттерімен жаңағы сол әрбір кезеде өнер көрсететін. Өнер көрсетіп жүрген кезде әрине біз балалары қастарында жүретін едік. Атырауда бізде Махамбет Исатай атындағы алаң бар. Сол жерде көп кезелер құрылып, солай жаңағыдай. Ана кезеде көже беріп жатыр, ана кезеде бауырсақ тәтті екен деген сияқты балалар жүгіріп бір сондай. Әлі күнге менде сол ассоциация қалып қойған. Көшеде музыка ойнап, балалар жүгіріп, балалардың күлкісі ойнаса, мен әрдайым айтам, ана жерде Наурыз болып жатырған сияқты. Ол қыс болсын, жаз болсын, менде сондай ассоциация. Ана жердегі атмосфера Наурыз сияқты. Себебі баланың күлкісі береке. Береке, бейбітшілік заман, қазіргі біздің Аллаға шүкір, аспанымыз ашық, ешқандай жаңағыдай жамандық болмай, осындай тек қана дастарханымыз жақсылыққа жайылып, бір сондай бір мерекенің атмосферасы, ол бірден Наурызды еске түсіреді. Ал енді ол көрісу, ол да бір кәдімгідей қыстан аман шықтық, аман есен, біз басымыз түгел, қол алысады, міндетті түрде бізде осылай Атырауда қол алысады. Бір жасыңызбен деген ол жаңағыдай не? Жыл басы. Осы жылымыз басталды, жаңа жылымыз келді, біз аман-есен жеттік деген сияқты бір берекелі сондай бір мереке деп ойлаймын. Сондықтан да болар, Наурыз ол кәдімгідей қазақтың жаңа жылы деп қалыптасып қалған. Ең қызығы, сол әсіресе батыс өңірінде осы дәстүр керемет сақталып қалған, басқа өңірге қарағанда. Атырау жақтарда. Бірақ соңғы бір осы 3-4 жылда байқадыңыздар ма, бүкіл Қазақстанға кәдімгідей тарады. Көрісу күні деп Алматының өзінде кәдімгідей адамдар жазып жатады бір-бірлеріне. Менің ойымша оның бір жақсы жағы болмаса, жаманы жоқ сияқты. Рас, дәл солай. Жаңа мереке, дастархан деп кеттің, балалар береке, қуаныш дегенде, Наурызға жайылатын дастархан дегенде естеріңізге не келеді? Өйткені Наурызында өзінің тағамдары бар ғой. Көже. Ішімдіктері тағамдары бар, Наурыз көже, әрине, оны мен үйде Атырауда анам жасайтын, әжелеріміз жасайтын. Енді қазіргі отбасында анамыз жасайды, өте дәмді жасайды Наурыз көжені. Менде әлі айтады ғой, әр бір жаңағыдай хозяйканың өзінің рецепті бар, ерекше. Менде әлі өзіме ұнайтындай бір керемет идеальный дейміз ғой рецепт таба қойған жоқпын, бірақ үйреніп жүрмін. Ізденістемін, мамадан үйреніп жүрмін. Мам ұлғи да жылдан жылға көжесін дайындап отырады. И кез келген қонаққа сол бір ай бойы шымен де. Наурыз көже бар, тары көже бар, құрт. Бізде Атырауда мысалға мен шұбат ішіп өскен қызбын. Өзімнің әжем шұбат беретін, біз әрдайым қарсы алатын ақпен. Нағаш әжем құрт жасайтын. Нағаш әжем кәдімгідей жаңағыдай құрт кептіріп, бәріміз құртпен қарсы алатын. Сол Наурыз десе балалық шаққа бірден кәдімгідей сен лақтырып жіберетін сияқты. Өте қызықты естеліктер. Наурыз көжен шынымен де біздің енді өмірімізге сіңіп кеткені, қазір көп деген ресторандар, мейрамханалар кәдімгідей Наурыз ай бойы ұсынады. Наурыз көжемізден дәм татыңыз көріңіздер. Ол да өте үлкен көрсеткіш. Тегін.
Тегін, тегін береді, рахмет. Ол да ерекше ғой. Е, белгісі е, наурыздың. Бұл заманда тегін ештеңе жоқ деген. Е, тамақтан алып отырыңыз. Балалық шақ деп кеттік, балалық кез деп кеттік. Ол кезде мектепте, университетте жүрген кезде көп деген шаралар өткізілетін. Өнерде жүрген адамдарсыз. Сіздерде көп деген сондай бір конкурс, дайындық, шаралар өткізілген шығар. Есте сақталған бір нәрсе бар ма? Есте қалған? Әрдайым көбінесе енім жүргізуші болатын едім, мектепте де, колледжде де, сонда наурызда жаңағыдай бір әрдайым бір. Білмеймін, бізде сондай қалыптасып қалған бір қара торы ұл баланы, ақшыл келген қыз баланы қосады. Бізде расизм жоқ дегендер ғой. No to racism. Иә, қазақша киімімізді киіп, бір сондай өнер көрсететініміз, бірақ мен солай қосылдық қой негізі. No to racism. Қара торы ұл бала. Бірақ менің ерекше бір наурыз есімде қалып қойғаны, ол асыл тобымен өнер көрсетіп жүрген кезде болды. Неге? Себебі бізді бір Ақтөбе қаласына шақырған болатын наурызда. 22-ші наурыз Ақтөбе қаласы қар белден келіп тұр. Минус 30 градус. Ал біз жаңағыдай ең қалың киімімізді алып бардық, бірақ соның өзінде өте қатты салқын болған. Біздің Қазақстанымыз қандай үлкен деймін да, мына жақта, Шымкент жақта жаз болып, адамдар жаздық көйлек киіп жүрсе, Ақтөбеде осындай прям қара қыс далада өнер көрсеткенімізде қобыз ойнап жатқан қолымыз қатып қалып, аяғымызда туфли, ең қалың деген киіміміздің өзімен үсіп қалған болатынбыз. Қалай өнер көрсетеміз, қалай шығамыз деп. Бірақ сахнаға шыққанда көрерменнің ықыласы, барлығы күннің суығына қарамай жып-жылы киініп, кішкентай балаларына дейін алып келген, сол бір қатты ерекше есімде қалып қойды сахнада қарсы алған наурызымыз. Білмеймін, маған бірден балабақша кезімізде ұл балалар би билейтін. Қамшын ұстап алып, ой өрнектері бар сол кішкентай. Жилетка ма, басымызға бірдеңені тартып жүретін. Иә. Сол би маған есіме түседі, мен билейтінмін. Көру керек еді соны. Көбісі сол бірдеңе бір қалса бір жерде естелік ретінде мен билейтінмін. Міндетті түрде әр мерекеде бишілердің қатарында әлі бар. Енді оның жемісін қазір көріп жүрміз. Көп-көп рахмет. Наурыз болмағанда дейсің ғой. Сол енді сол ат шабысты көрсететін сондай билер ғой, я көбісі. Мектеп кезінде мен жүргізуші болған жоқпын. Бізде жалпы мектепте наурызға бірнеше бөлек бір ұйымдастырушылық тәсілмен қарайтын негізінде. Кейбір кездерде үлкен концерт, кейбір кездерде далаға шығып өзіміз мысалға кішігірім өзіміздің наурызымызды немесе сынып ішінде кабинетте мысалы бір-екі сабақтан жібереді апайларымыз. Үлкен дастархан, ата-аналар келіп бауырсақ, сөйтіп кішігірім өзіміздің наурызымызды өткізетіміз, отырыс дейтіндей. Сондықтан енді бірақ әрқашанда бас қосу, тілек айту, әрқашанда күліп ойнау дегенде сондай болды. Ал қазіргі кезде енді шынымен де наурыздың, яғни 22-ші наурыз күні бірге бас қосқанымыз ол өте сирек, өйткені біз жұмыстамыз. Мамамыз наурыз мерекесінің әнұранын алғашқы орындаған адам ретінде міндетті түрде бір қалада көбісі елордамызда сол алаңда сол әнді айтады мысалға. Анаңыз енді наурыздың бірінен бастап көктемді шақырады ғой. Иә, оны сіз көрмейтін шығарсыз. Жалпы анамның сол жағынан енді шынымен де орнын ешкім баса алмайтыны анық. Наурыз Роза Рымбаева. 9 май Роза Рымбаева алиясы бар мысалға. Сондай шынымен де тарихта қалатын әндер шынымен де адамды міндетті түрде бір ерекше бір көзқараспен сақтайды екен тарихты. Сондықтан біз өкінішке орай 22-сі көбісі бірге емеспіз, әр қаладамыз, бірақ содан кейін 23-ші, 24-ті бәлкім міндетті түрде отырып, кішігірім осындай бір дастархан жайып, барлық қарапайым отбасылар қатарына кіріп, сөйтіп ойлаймыз. Керемет. Биыл жоспар бар ма? Демалыс күндері ғой сосын, біз демаламыз, 3-4 күн демаламыз бүкіл ел болып. Алаңға барамыз, бір жаққа кетеміз, шығамыз, білмеймін бір таудан киіз үй жалдап, сол жақта боламыз деген ойлар бар ма қыдыруға? Жоспар бойынша менің жалпы бір көптен күткен кезім бар, ол яғни көктем. Яғни сол күні бұйырса жылы болса далада, отбасымызбен бір табиғатқа шығып, бір таза ауа жұтып, бір ерекше жерде тамақтанып дейтіндей, өйткені қазір қазақи ресторандар көп қой. Мысалға әртүрлі таудың өзінде, мысалға қаншама-қаншама әртүрлі ресторандар бар.
сол жаққа барып өзіміз жанұямыз бен кішігірім осылай тойлайтын сияқтымыз негізі жоспар бойынша. Бірақ барлығы да өзгеруі мүмкін, өйткені біздің жұмысымыз сондай. Аяқ асты звандап қалуы да мүмкін, Али болды аэропортқа зыт, қош болды, керексің деп. Сондай болса, онда 22 емес, 23-24, бірақ сондай бір жоспарымыз бар. Осы жыл енді біз үшін тағы бір ерекшелігі, Зейн енді тұсауын кесті, жақында кішкене бір-екі қадамын аттап жүр. Менің ойымша, наурызда сондай бір Зейннің бір алғашқы қадамымен келетін сияқты, біз үшін әрине табиғатты жақсы көреді, ол далаға шыққанды жақсы көреді, құстарға қарағанды жақсы көреді, көңіл күй көтерілдіп, шықылдап күліп, сондықтан да табиғат аясында солының барлығын Зейінге көрсетіп, тауды көрсетіп, әдемілікті көрсетіп, енді бала бір жасқа толғаннан кейін оның бәрін түсіне бастайды, көре бастайды, қабылдай бастайды, әрбір саяхатта болсын, әрбір сыртқа шыққанда баланың эмоциясын көру ол өте ерекше. Мен даже әлеге айтам ғой, өзіміз демалмасақ та бір баланың эмоциясына қарап, сен бірден бүкіл шашағаныңды да ұмытасың, ұйқысыз түндеріңді де ұмытасың. Ананы көріп қатты таңғалған кезде бала, менің ойымша сол эмоциялардың жиынтығы бізде осы жылы сол наурызға келді. Баланың бір күлгені бекерге шықпағанымыздың бір белгісі. Рас, біз бір жиналып, ұлдарымызды алып, енді отбасымыздың арамызда үш ұл ғой. Үш ұл, үшеуінің жастары әртүрлі. Қалай. Қалай болды дейсің ғой, қалай жеттік бұған. Ұлдарымызды алып, бір алаңға шығып, оларға киіз үйлерді көрсетіп, кезінде әкелеріміз көрсеткенде. Отырғызып, мына иығымызға, сөйтіп бізде бір тойлап көрсетейік, атап шығайық бірге. Тамаша, тамаша достар, рахмет. Ерге бүгінгі мына дастарханға көп-көп рахмет. Өте-өте дәмді. Бірақ біз қоштаспай тұрып сіздерден біздің көрермендерге бір тілек сұрасам осы келе жатқан біздің мейрамымызбен. Ал қымбатты көрермендер, келіп жеткен көктемнің үлкен мерекесі құтты болсын. Ұлыстың ұлы күні әз наурыз. Шынымен де біз үшін ерекше күн, сондықтан аман есен қыстан шығып, шынымен де шуақты күннің астында осылай күліп ойнағанымызға не жетсін дегендей. Сондықтан барлықтарыңызға тек қана денсаулық, бақыт, бейбітшілік және де кез келген армандарыңыз орындала берсін деген тілегімді айтамын. Наурыз құтты болсын. Мен де осы тілекке қосыламын. Жылымыз аман есен, осыны берекеге, молшылыққа толы болсын. Дастарханымыз ақ, аққа толы, етіміз көп, нанымыз көп. Аман есен жылдан жылға, бауырымыз бүтін, отбасымыз аман жете берейік. Барлықтарыңызды Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Достар, шынымен де халқымыз гүлдене берсін, ақ мол болсын, осындай дастарханымыз біздің тек жақсылыққа жайылсын. Бүгін өзім өте қатты қуанып отырмын, өйткені бұл үйге айттым ғой, келіп тұрамын, бірақ осындай керемет себеппен келгенім ерекше. Сондықтан достарым, көп-көп рахмет сіздерге. Әлі біз отырып өзіміз әрі қарай шай ішеміз, тәттімен шай ішеміз. Ал сіздерге айтарым, бұл бірінші ғана шығарылым осы наурыз аясында, осындай ерекше арнайы шығарылым. Менің YouTube арнамнан шығып тұрады, сондықтан жазылыңыздар, көріңіздер, және де келесі кездесуді жібермей қалмаңыздар. Наурыз құтты болсын, достар!